Құрметті білім алушылар, құрметті студенттер, сіздер өздеріңіз жақсы білесіздер, біз өзі сабақтарымызды, лекция, семинар сабақтарымызды, дәрістерімізді, видео уроктарымыздың, видео сабақтарымыздың бәрін жастарымызға, студент жастарымызға арнаймыз, студенттерге арнаймыз. Ондағы біздің мақсатымыз осы оқылып жатқан тақырыптар, айтылып жатқан жаңағы тақырыптар, осы жаңағы дәрістер, осы жаңағындай тақырыптар студентке келешекте әрі бағыт беруші, әрі тәрбиелеуші, білім беруші, бір жағынан да жаңағындай өмір бойы өзіне бір көмек ретінде қорғаушы болып жүрсе екен дейміз әрине. Ең бастысы біздің жаңағы студенттеріміз кәсіби білікті, жақсы даярланған, білімді, мәдениетті, кішіпейіл, парасатты азамат болып шыққанын қалаймыз осы оқу орнынан. Енді бүгінгі тақырыбымызды бастаймыз. Енді бүгінгі тақырыбымыз сол сыбайлас жемқорлықпен жасалған құқық бұзушылықтардың ішінде жаңағыдай қылмыстық құқық бұзушылық. Алдыңғы сабағымызда сыбайлас жемқорлықпен жасалған құқық бұзушылықтардың ішінде біз әкімшілік құқық бұзушылықты айтқан болатынбыз. Демек, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 676 баптан 681 бап аралығындағы баптарды талдап кеттік әрине. Біз енді ол баптарға кейіндерде сабақтың арасында кейіндерде тағы да бірнеше мәрте тоқтап талдап кететін боламыз. Бірақ бүгінгі мінеки сабағымыз енді сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстық құқық бұзушылықтар және олардың түрлері. Қазақстан Республикасы осы қылмыстық кодексінде, қылмыстық кодексті көрсетейін сіздерге, студенттерімізге жаңағы көрнекті көрінісінде көрсетіп отырмыз. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінде 3-ші бап бар. 3-ші бапта 29-ші тармақта көрсетілген сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстардың 20 түрі бар негізі. 20 түрі бар. Соның ішінде енді қылмыстық кодекстің 361 бап пенен 371 бап аралығындағы 10 қылмыс, ол жаңағыдай сыбайлас жемқорлықпен жасалған мемлекеттік қызмет және мемлекеттік аппаратқа қарсы бағытталған сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстар болып саналады. Енді осы жерде мінекей осы жерде көріңіз, айта кететін болсақ, лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдалану 361 бап, лауазымдық өкілеттіктерін асыра пайдалану 362 бап, лауазымдық қызметші емес, бірақ мемлекеттік қызметші бола тұра лауазымдық жаңағыдай атақ дәрежені иемдену 363 бап, кәсіпкерлікпен, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысу 364, заңсыз кәсіпкерлік қызметке кедергі жасау 365 бап, пара алу 366, пара алу, пара беру 367, парақорлыққа делдал болу 368 бап, қызметтегі әрекетсіздік 360, қызметтік жалғандық 369, 370, өзі жаңағыдай қызметтегі әрекетсіздік, мемлекеттік қызметтегі әрекетсіздік. 371 бабымыз қызметтік салғырттық, демек салғырттық. Бұрындары біз енді қылмыстық кодексті 2016 жылға дейін салақтық деп оқып келдік. Енді осы 2016 жылдан бастап 371 бабымыз салғырттық деп көрсетілген қазір. Енді осы баптарды біз, осы аталған баптарға тоқтап, мысалдар келтіріп талдап кететін боламыз. Бүгін біз енді осы жағындай сонымен қосымша 3-ші бапты қарайтын болсақ, 3-ші баптағы қылмыстық кодексте 29-ші тармақта көрсетіледі. Осы жағындай сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстардың бірі, ол қылмыстық кодекстегі 189-ші бап. Демек, сеніп тапсырылған мүлікті ысырап ету, талан-таражға салу. 189-ші бап, сеніп тапсырылған мүлікті ысырап ету және талан-таражға салу. Осы қылмыстарды талдаған кезде, сыбайлас жемқорлықпен жасалған қылмыстарды талдаған кезде біз әрине қылмыстық кодекспен және де осы Қазақстан Республикасы қылмыстық құқығымен жұмыс істейтін боламыз. Қылмыстық құқығы. Мен енді білім алушыларымыздың назарына, студенттер назарына көрсеткім келіп отыр кітапты. Қылмыстық құқық оқу құралы
ерекше бөлім, авторы профессор Арықбай Нүсіпәліұлы Ағыбаев ұстазымыз. Осы жерде енді көрдіңіз бе, қылмысты біз енді сеніп тапсырылған мүлікті ысырап ету және талан-таражға салу, иемдену және талан-таражға салу қылмысын талдайтын болсақ, бірден бір айтып кетуіміз керекпіз. Өзі қылмыста 4 элемент бар. Қылмыстың құрамы, объект объективтік жағы, субъект субъективтік жағы. Бұл жерде енді әрине қылмыстың субъект объектісі бұл жаңағы мүліктің меншігінің жаңағыдай иесі, былайша айтқанда есігінің кешіріңіздер, сол мүліктің меншігі кімге тиесілі болады? Сол мүліктің иесіне тиесілі болады ғой. Сондықтан сол меншіктің иесінің сол меншікке деген құқығы. Нақты айтқан кезде меншік құқығы. Егер мысалы үшін автомобиль бар болса, адамда сол автомобиль мүлік, сол мүлікке, сол мүліктің иесі, автомобиль жүргізуші иесі, соған мүлікке деген, сол автомобильге деген өзінің меншік құқығы болады. Егер бір адамда жер участогы, саяжайы, болмаса үйлер болатын болса, үйі болатын болса, сол игіліктердің барлығы, сол дүниелердің барлығы, өзі соның иесі, сол мүлікке деген құқық иелігі болады, меншік құқығы болады бұл жерде. Енді осы жерде жаңағыдай айта кетуіміз керекпіз. Жалпылай деймін, көрдіңіз, объект демек меншік құқығы. Объективтік жағы әрекет. Әрекет қандай болады? Әрекет не істеу? Ысырап ету. Не істеу? Талан-таражға салу. Қандай әрекет жасалады қылмыс субъектісінің тарапынан? Иемдену. Бөтеннің мүлкін иемдену. Бөтеннің мүлкін ысырап ету. Талан-таражға салу. Мінекей. Объективтік, субъективтік жағында әрине бұндай әрекеттер, аталған әрекеттер тек қана тікелей қасақанақпен жүзеге асады. Тікелей қасақанақпен жасалатын қылмыстар. Адам абайсызда, менмендікпен, немқұрайлықпен, болмаса жанама қасақанақпен, жалпақ тілмен білместікпен деген секілді ой тұжырымдамалармен бұндай әрекетті жасамайды. Бұндай қылмыстық әрекет тек қана тікелей қасақанақпен жүзеге асады. Субъектілер әрине ол жерде лауазым иелері болады, мемлекеттік қызметшілер болады, болмаса кәсіпкерлер де, кез келген жеке азамат, егер сол мекемеде, ұйымда, кәсіпорында сол жерде жұмыс атқаратын болса, және де айтатын ерекшелік бар бұл жерде. Ол сол мекемеде, сол ұжымда тек қана қызмет атқарып қоюшы емес, ол сол жаңағыдай мүлікке, өзіне сенім тапсырылған, берген мүлікке жаңағыдай жауапты адам. Жауапты адам. Ол мүліктің, сол мекеменің мүлкі, мысалы үшін автомобиль болсын, компьютерлар болсын, видео аппаратура болатын болсын, жаңағыдай мебель жиһаздары болатын болсын, кез келген қызметті пайдалану үшін, болмаса қоймадағы әртүрлі заттар болсын, сол қызметті атқару барысында пайдалану үшін, қызметті жүзеге асыру үшін берілген мүліктердің барлығына жауапты адам, субъект болады. Ол жауаптылық қай кезден туындайды? Мекеменің басшысы бұйрық шығарып, жұмысшы мен жұмыс берушінің арасында келісімшарт, материалдық жауапкершілік келісімшарты. Материалдық жауапкершілік келісімшартына екі жақ бірдей қол қойған сәттен бастап, бұйрық шыққан сәттен бастап, мүлік жаңағы адамға, жауапты адамға берілген уақыттан бастап, неге материалдық жауапкершілік туындайды бұл жерде жаңағы. Демек, материалдық жауапкер адам. Енді осыған байланысты біз қазір мысалдарды келтіріп кететін боламыз, бірақ біз аяқтап тұжырымдап кетейік енді. Біз қылмыстық, бұл жерде қылмыстық кодекстің 189 бабын қараймыз әрине. 189 бабын қараймыз. Алдыңғы бір сабақтарда да айтқанбыз, жалпылай біз сабағымызда үнемі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң, мемлекеттік қызмет туралы заң, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекс және де Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі үнемі сабақ барысында біздің қолымызда болу керек. Ол семинар сабағында да біздің қолымызда болу керек. Өйткені біздің тақырыптарымызды талдап отырған кезде лекция болсын, семинар болсын, біз осы аталған оқулықтарға, заңнамаларға, нормативтік актілерге сөз жоқ жүгінетін боламыз. Сөз жоқ соған негізге алып отыратын боламыз. Бұл тақырып бойынша біз қылмыстық кодекстің 189 бабын ашып қараймыз. 189 бап, бірінші бөлім бар, екінші бөлігі бар, тармақтары бар және де. Диспозицияда жазылады,
жаңағы кылмыстын аракети барлыгы түгелі. Ал және де санкция бар төмен жағында. Төмен жағында. Осы кылмыстың жаңағы объективті жағы әрекеттерде және де сол субъективті жағы да көбінесе жаңағыдай осы кылмыстың объектінің өзі де барлығы да осы жаңағыдай кылмыстық кодекстің баптарында көптеген баптарда деймін да ашық түрде анық түрде көрініп тұрады өзі. Тіпті кейбір баптарда қасақаналықпен жасалған деп те жазылып тұрады. Бұл кылмыстық әрекеттің тек қасақаналықпен ғана жасалатынын білдіреді бұл жерде. Ал кейбір кылмыстық әрекеттерде қасақаналық абайсыздық деген сөз жоқ. Жазылған ретте ол әрине бұл жерде талдау барысында анықталады. Бұл қасақаналықпен жасалынған әрекет пе, я болмаса абайсыздықпен бе? Демек, қасақаналықпен де жасалуы мүмкін, абайсыздықпен де жасалуы мүмкін ол қылмыс дегенді білдіреді. Осы жағында мінекей материалдық жауапты адамдар және де бұл өзі сеніп тапсырылған мүлікті иемдену, ысырап ету, талан-таражға салу қылмысын 189 бапта, алаяқтық қылмысы мен лауазымды өкілеттіктерді теріс пайдалану 361 баппен, я болмаса жаңағыдай ұрлық қылмысы мен 188 бап қылмыстық кодексте, мінекей басқа қылмыстардан үнемі біз ара-жігін ажыратып отыруымыз керекпіз. Жаңағыдай қылмыстардың арасында ұқсастықтар болады өйткені. Әйтсе дағы ара-жігін ажыратып отыруға міндеттіміз. Ара-жігін нақты ажыратып отырған кезде ғана қылмысты саралау және де дұрыс жаза қолдану жүзеге асады, әділдік қағидаты жүзеге асады. Енді рұқсат етсеңіздер, осы жерде мен бір мысалдар дайындап келген болатынмын. Мен сабақта үнемі мысалдар келтіріп отырамын, онсыз болмайды. Білім алушыларымызға, жастарымызға сабақ тек қана теорикалық, доктриналық жағынан емес, сонымен қосымша практикалық түсінікті де болып отыру қажет. Рұқсат етсеңіздер оқып кетейін осы жерде мысалды. Мысалы, мінекей Азамат Капустин мен Салимов екеуі өзара жаңағыдай қызметшілер сөз байласып, өзара келісіп, жаңағыдай сөз байласып, мемлекеттік мүлікті жаңағыдай заңсыз жолмен иемденіп талан-таражға салды. Сол әрекеті барысында сол әрекеттер үшін қылмыстық кодекстің 189 бабы 2 бөлігі бойынша 3 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Және қосымша бұл жерде басшылық өзі жаңағыдай өзі лауазымдығынан 3 жыл мерзімге айырылды деп көрсетеді. Соттың шешімі заңдама дейді. Енді бұл жерде барлығы түсініктер, мемлекеттік қызметшілер мемлекеттік мүлікті иемденіп алған, мемлекеттік мүлікті ысырап еткен, талан-таражға салған. Біз қылмыстық кодекстің 189 бабын ашамыз осы жерде. 189 бабын ашамыз. Біз қарап талдап көруіміз керекпіз. Енді қылмыстық процесс пен қылмыстық құқық пәні бойынша бұны жаңағыдай енді қылмыстық саралау дейміз біз оны. Осы жерде 189 бапта ашсаңыздар, екінші бөлігі ғой. Екінші бөлімде жазады, мынадай дейді, адамдар тобының алдын ала сөз байласуы бойынша санкциясында, жазасында мүлкі тәркіленіп, белгілі бір лауазымды атқару, белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан 3 жылға дейінгі мерзімге айыра отырып 4 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге не сол мерзімге бас бостандығын айыруға жазаланады. Енді біздің мысалымызда екі жаңағыдай лауазымды адам 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қолданылып отыр. Демек, мінекей санкцияны біз жаңа көрдік, жазаны 4 жылға дейін деп тұр. Демек, жаза әділ қолданылған. 3 жылға дейінгі мерзімге мемлекет қандай да бір жаңағыдай осы қызметпен айналысу дейді, қызметпен айналысу. Ал бұл жерде енді бірақ ескеретін жағдай бар. Бұл жерде жаңағыдай көрдіңіз бе, екінші бөлігінде жалпылай қызметшілер туралы айтып тұр ғой. Бұл жалпылай көрдіңіз, тек қана мемлекеттік қызметшілер емес, жалпы қызметшілер туралы айтып тұр. Кәсіпорынның да қызметшілері болуы мүмкін, кәсіпкерлер де болуы мүмкін, коммерциялық ұйымның қызметшілері де болуы мүмкін, оның ішінде бизнес орталығында қызметшілері болуы мүмкін. Өйткені мына 3-ші бөлігінде қарайтын болсақ, 3-ші бөлігінде көрсетіледі, мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттік берілген адам, не оған теңестірілген адамдар деп. Ал бұл жерде жаңағыдай 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көрсетіліп отыр. Демек, бас бостандығынан айыру жазасында 3 жылдан 7 жылға дейін десе, екі лауазымды адам демек
189 баптың 2-ші бөлігімен емес, 3-ші бөлігі бойынша жауапқа тартылуға тиісті. Өйткені лауазымды адамдар, мемлекеттік қызметшілер жасаған әрекет 189 баптың 3-ші бөлігімен сараланады. Ал 2-ші бөлігімен жаңағыдай кәсіпорындар, кәсіпкерлер, әртүрлі бизнес ортаның, коммерциялық ұйымның, коммерциялық емес ұйымның қызметшілері жасаған жаңағыдай осы қылмыстық әрекет сараланады. Демек, мінекей бұл жерде 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көрсетіліп тұрған болса, демек соттың жазасы әділ. Бұл жерде де бәрібір 3 жылдан 7 жыл. Егер 4 жылдан 8 жылға дейін, 4 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көрсетілген болса, 3-ші бөлікте, онда жаңағыдай соттың шешімі заңсыз болатын деді. Рұқсат етіңіздер, жалғастырайын. Осылай мен 3-4 мысалда жаңағыдай сіздермен талдап кетейін енді бүгінгі сабағымызды. Содан кейін сабағымызды қорытындылаймыз. Келесі жаңағыдай бір ауданның әкімі өзінің аппарат әкімдігінде жұмыс атқаратын бөлім меңгерушісімен өзара сөз байласып келісіп, заңсыз жолменен аукцион өткізбей, комиссияның шешімінсіз 18 гектар жер участогын иемденді дейді. 18 гектар жер участогын иемденді. Ондағы мақсат, жерді иемденудегі мақсат, екі осы лауазымды адам сол жер участогында саяжай жаңағыдай серіктестігін құрып, жер участоктарын құрылыс жасау мақсатында сатпақшы болады дейді. Тексеріс барысында екі лауазымды адамның істері анықталып қалып, жауапқа тартылды. Лауазымды адамдардың әрекеттері қылмыстық кодекстің 189 бабымен сараланады ма, әлде қылмыстық кодекстің 361 бабымен лауазымды өкілеттіктерін теріс пайдалану әрекеті болып сараланады ма дейді. Енді көрдіңіз бе, бұл жерде біз бірден ойлануымыз керек болса, осы жер участоктары, мейлі ол 18 гектар болсын, 1 гектар болсын, тіпті 1 сотық жер телімі болсын, осы лауазымды адамдарға, ауданның әкіміне және де бөлімнің меңгерушісіне екеуіне нақтылай бұйрық өкімменен жаңағыдай, болмаса қандай да бір келісім шартпенен, болмаса нормативтік акт, бір заңнамамен, ережемен, болмаса қандай бұйрықпенен нақты түрде осы жер участоктары материалдық мүлік ретінде, жауаптылық ретінде сеніп тапсырылған бекен, жоқ бекен деген сұрақ туындайды бірінші тараптан. Әрине бұл жерде көрдіңіз бе, жер кодексі бойынша да, және де мына жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы заңнаманың 33-35 баптары аудандық әкімдіктер туралы көрсетіледі. Өкілеттіктері жаңағыдай аудан әкімдіктерінің. Аудан әкімінің өкілеттігінде әрине жерге қатысты мәселелерді аудан әкімдігі қарайды. Әйтсе де сол жер участоктеріне тікелей материалдық жауапкершілік аудан әкімдеріне жүктелмейді бұл жерде. Бөлім меңгерушілеріне де көптеген жағдайда, егер мысалы үшін көрдіңіз, сол жер комитетінің арнайы жер ресурстарымен айналысатын мекеменің, ведомствоның қызметшілеріне болмаса, бір бөлімшенің де басшысына ол жер телімдері, жер участогі материалдық жауапкершілікпен де, жаңағыдай келісім шартпен де, болмаса бұйрықпен де сеніп тапсырылмаған. Және де бұл жерден нормативтік актыға келетін болсақ та, заңнамаға келетін болсақ та, бұл жерде жаңағыдай осындай аудан әкімдеріне және де бөлім меңгерушілеріне ресми түрде бұйрықпен, келісім шартпенен жер участоктары сеніп тапсырылсын дегендей норма жоқ. Заңнама, ереже, статья жоқ. Сондықтан да бұл жер участоктары осы лауазымды адамдарға сеніп тапсырылған мүлік болып саналмайды. Ешқандай да бұйрықпен келісім шарт жоқ. Сондықтан да біз бұл лауазымды адамдардың әрекеттерін ешқалай да жаңағыдай қылмыстық кодекстің 189 бабымен саралай алмаймыз. Әйтсе дағы жауапкершілік бар, жауапкершілік үлкен. Бұл жерде өйткені мемлекеттің жер участоктары мемлекеттің мүлкі ғой. Мемлекеттің мүлкіне қол соғып, мемлекеттің мүлкін иемденіп тұр екі адам, екі лауазымды адам. Енді біз қылмыстық кодекстің 361 бабын саралайық. Қылмыстық кодекстің 361 бабында көрсетеді.
егер жаңағы мемлекеттік қызметші, лауазымды адам қандай да бір пайда алу мақсатында, артықшылықтар алу мақсатында мемлекеттік аппараттың талабына, мемлекеттік заңға, осы заңнамаға, мемлекеттің аппараттың заңның талабына қайшы әрекет жасайтын болса, және де ол өзінің әрекетінен мемлекеттік органға, болмаса жаңағыдай ұйымдарға, азаматтарға, жеке азаматтарға, қоғамға қандай да бір елеулі зардап пен зиян келетін болса, онда ол әрекеттер әрине лауазымды өкілеттіктерді теріс пайдалану болып саналады дейді. Бұл жерде екі лауазымды адамның екеуі де өздерінің лауазымды өкілеттіктерін теріс пайдаланып тұр. Теріс пайдаланып тұр. Демек заңсыз пайдаланып тұр. Қандай жолменен? Мемлекеттік мүлікті иемдену. Мемлекеттік мүлікті иемденіп тұр. Қандай мақсатта? Пайда табу мақсатында жер участоктерін алып, одан жаңағыдай саяжай серіктестігін құрып, саяжай серіктестігі ретінде жаңағыдай сол жер участоктарды құрылыс жүргізу мақсатында басқа жеке азаматтарға, кәсіпкерлерге сату мақсатында. Мінекей, көрдіңіз бе, бұл жерде де біз жаңағыдай сеніп тапсырылған мүлікті жаңағыдай иемдену, талан-таражға салу қылмыстық әрекетімен лауазымдық өкілеттіктерді теріс пайдалану қылмыстың арасындағы аражігін ажыратып айтып тұрмыз бұл жерде. Бұл қылмыстық әрекет әрине субъективті жағымен жасалады. Демек, тікелей қасақаналықпен, бұл абайсызда, жанама абайсыздықпен болмаса, кешіріңіздер, жанама қасақаналықпен болмаса абайсыздықпен жүзеге аспайды. Тек қана тікелей қасақаналықпен. Ал объектіге келетін болсақ, біз алдында да айтып кеттік, осы мемлекеттік меншік, мемлекеттік мүлік, жер участогы, ол әрі мемлекеттік меншігі, әрі мемлекеттік мүлкі. Конституциямыз бойынша бұл мемлекеттік меншік ретінде, мемлекеттік мүлік ретінде мемлекеттің қорғауында әрине жер участоктары. Мемлекеттік мүлкі өзі мемлекеттік меншік болады, азаматтық кодекс бойынша жеке меншік болады, және де коммуналдық меншік болып бөлінеді ғой. Келесі талап кетейік. Келесі талдайтын бір мысалымыз, бұл жерде білім, денсаулық сақтау департаментінің, облыстық денсаулық сақтау департаментінің басшысының орынбасары ғой енді. Өзі жаңағыдай құрылыс компаниясымен келіссөз жүргізеді. Бір құрылыс компаниясымен келіссөз жүргізіп, ол жаңағы құрылыс компаниясының басшысымен өзара келіседі. Демек, құрылыс компаниясының басшысы құрылыс материалдарын береді, және де оған жаңағыдай өзінің алған жер участогінде, сол департамент басшысының орынбасары алған жер участогінде саяжай салып береді. Бірақ оның есесіне жаңағыдай бұл атқарылған қызметтердің, көрсетілген қызметтердің есесіне департаменттің басшысының орынбасары лауазымды адам осы құрылыс компаниясын 6 рет жаңағыдай тендерге қатыстырып, 6-ауында да жаңа жеңімпаздық дәрежеге жетеді. Демек, тендерге мемлекеттік сатып алу тендеріне қатысқан кезде бұл компания 6 рет қатарынан жаңа жеңімпаз атанып отырған. 6 рет қатарынан жаңа тендерді ұтып алып отырған, және де тендердің да бұл жерде ірі көлемде жаңағыдай қомақты қаражат қолдарына тиіп отырған. Аталған лауазымды адамдар тексеріс барысында істер анықталып, жауапқа тартылды дейді. Енді лауазымды адамдар, және де құрылыс компаниясының басшысы, соның ішінде жаңағыдай лауазымды адам, департамент басшысының орынбасары екеуі қандай жауапқа тартылады? Және де қылмыстық кодекстің 189 бабымен бе, әлде қылмыстық кодекстің 361 бабымен лауазымды өкілеттіктерін теріс пайдалану, болмаса лауазымды өкілеттіктерін асыра пайдалану қылмысымен жауапқа тартылады ма дейді. Осы жерде де біз айта кеткеніміз керекпіз, біз сеніп тапсырылған мүлікті иемдену, ысырап ету, талан-таражға салу қылмысымен саралайтын болсақ, баппен, осы 189 баппен саралайтын болсақ, бұл жерде де жаңағыдай тендерге жаңағыдай мемлекеттік бюджеттегі қаражат, ол мынау жаңағыдай білім департаментінің
басшысының жаңағыдай да басшысына болсын, орынбасарына болсын, бұл жаңағыдай білім департаменті басшысына болсын, орынбасарына болсын, бұйрықпенен болмаса қандай да бір келісімшартпенен ресми түрде жаңағыдай материалдық жауапкершілік ретінде жаңағыдай жүктелмеген, сол жүктелмейді. Сондықтан да осы мемлекеттік бюджеттен шығатын қаржыға тендерге мемлекеттік сатып алу барысында бөлінетін, мемлекеттік бюджеттен бөлінетін қаржыға әрине осы департаменттің басшысы, департаменттің басшысының орынбасары, бөлімнің басшысы болсын, ол осы аталған лауазымды адамдар материалдық жауапкершілік жүктелмейді, ондай лауазымды адамдарға материалдық лауазымдық жүктелмейді. Және де осы лауазымды адамдарға материалдық жауапкершілік жүктелсін дегенде ресми заңнама, норма, я болмаса қандай да бір бұйрық, өкім немесе нормативтік актылар, болмаса келісімшарттарда көрсетілмейді әрине. Өйткені бұйрықтар мен өкімдер, келісімшарттар толтырылу үшін ең бірінші тарапта ол нормативтік актыларда, ресми нормативтік актыларда, заңнамаларда, кодекстерде, заңда анық, айқын, нақты көрсетіліп отырады. Одан кейін бар сол заңның аясында, сол заңның баптарының негізінде бұйрық шығарылып, өкім шығарылады, және келісімшарттар, қандай да бір азаматтық келісімшарттар болсын, қызметтік, өзге де келісімшарттар, еңбек шарты болсын, толтырылады. Демек біз 189 баппен жауапқа тарта алмаймыз лауазымды адамдарды. Ал енді 361 бапқа тоқтайтын болсақ да, бұл әрекет әрине осы лауазымды адамның тарапынан нақты қылмыстық кодекстің 361 бабында көрсетілгендей лауазымды өкілеттіктерді теріс пайдаланып отыр. Лауазымды өкілеттіктерді теріс пайдалану. Өйткені өзінің жанында мемлекеттік лауазымдығын, қызмет бабын, лауазымды өкілеттігін пайдалана отырып, лауазымды адам жаңағыдай департамент басшысының орынбасары қызмет бабын пайдалана отырып, құрылыс компаниясының басшысымен келісіп, өзара келіссөз жүргізіп, ол құрылыс материалдарын алады, және де үй салып алады, саяжай салып алады. Оның есесіне жаңағыдай 6 рет ол компанияны тендерден ұтысқа шығарып отырады. Ірі қомақты қаражат бюджеттен бөлініп, компания 6 рет жаңағыдай тендерде, мемлекеттік сатып алу тендерінде жақсы жеңімпаз ретінде ұтысқа жетеді. Келесі бір мысалымыз келтірейін, одан кейін мінекей бүгінгі сабағымды мен қорытындылап келе жатырмын. Мен тіпті осы лекция сабағымда да үнемі өстіп мысалдар келтіріп, студенттердің алдында, білім алушылардың алдында талдап кетемін. Өйткені бұл талдап, үнемі мысалдар келтіріп отыру, бұл өте қажеттілік болып саналады. Келесі бір мысалымыз бұл жерде жаңағыдай былай көрсетіледі. Көкөніс комбинатының мемлекеттік қазынашылық кәсіпорын, көкөніс комбинатының бригадирі жаңағыдай өзінің жұмыс бабын, қызметін пайдаланып, басқа жаңағыдай жүргізушімен және де жүргізушінің көмекшісі екеуі де қойма меңгерушілері, сол жақта қоймада жұмысшылары, комбинат жұмысшылары осы адамдармен сөз байласа отырып, комбинаттан 24 қорап көкөністер алады екен. Оның ішінде 24 қорап қияр. Қиярлардың салмағы 685 килограммды құрады. 685 килограммды құрады. Сол жағындай автомобильге тиеп, автомобильден шығып бара жатқан кезде кенеттен тексеріс барысында бұл аталған адамдардың істері анықталып, үшеуі де жауапқа тартылды. Бригадир және де қызметшілер, қойма қызметшілері қандай жауапқа тартылады деп көрсетіледі бұл жерде. Қылмыстық кодекстің 189 бабы бойынша сұрап ету, талан-таражға салу, иемдену, мүлікті я болмаса 188 бап ұрлық па, болмаса 361 бап лауазымды өкілеттіктерді теріс пайдалану болып саналады ма деген сұрақ бұл жерде. Енді бұл жерде айта кеткеніміз керек, бұл жаңа бригадир деп отырмыз. Бригадир сол жағында мемлекеттік қазынашылық кәсіпорынның, мемлекеттік қазынашылық кәсіпорынның көкөніс комбинаты ғой, овощной комбинат, көкөніс комбинатының қызметшісі. Бірақ әрине бұл жерде бригадирдің өзі қанша дегенмен көзге қарамағанда адамдар жұмыс істейді. Сондықтан да бұл
бригадирдің өзі бұл жерде айта кетуіміз керекпіз, мемлекеттік қызметші болып саналады ма саналмай ма деген сауал тұр. Әрине жаңағыдай көрдіңіз бе, мемлекеттік қызметші болу үшін лауазымды адам болу керек. Бригадирді біз бұл жерде мемлекеттік қызметшінің қатарына жатқыза алмаймыз. Мемлекеттік қызметшінің қатарына жатқыза алмаймыз. Бұл бригадир және де қоймада жұмыс істейтін адамдар, олар әрине жаңағыдай азаматтық қызметшілер болып саналады бұл жерде. Мемлекеттік органда, мемлекеттік қазынашылық кәсіпорын ол мемлекеттік орган болып саналады, мемлекеттік ведомствоға тиесілі, ал бірақ сол мемлекеттік органда, мемлекеттік кәсіпорында, ұжымда, мекемеде қызмет атқарып жүріп, бірақ мемлекеттік қызметші емес болса да, болған жағдайда, бірақ сол мемлекеттік органның қызметшісі болса, егер жұмысшы, онда ол азаматтық қызметші болып саналады. Азаматтық қызметші. Болмаса келісімшартпен қызмет атқаратын адамдар. Осы жерде көрініске оны бөліп ажыратып жатқан себебіміз, егер мемлекеттік қызметші болатын болса, бұл жерде жаңағыдай қылмысты саралау кезінде баптар мүлдем басқаша болып кетер еді. Бөлімдерде басқаша болады жаңағы саралау барысында. Демек, 189 баптың 2-ші бөлігі емес, 3-ші бөлігі деген секілді. Енді бригадирға, бұл жерде жаңағыдай бригадирға осы қораптар міндетті түрде әрине келісімшартпенен, бұйрықпенен, жаңағыдай ресми бұйрықпен, келісімшартпен сеніп тапсырылған болатын. Сеніп тапсырылады. Өйткені сол бригадир бұл жерде қораптарға жаңағыдай алып, бір орыннан екінші орынға тасымалдап жүр. Қораптарды жаңағыдай бір қоймадан екінші қоймаға, болмаса дүкендерге апарып жүр. Сондықтан бұл жерде ол материалды жауапты адам болып тұр бұл жерде. Ал екі қоймашы, олар да жаңағыдай мемлекеттік қызметшілер емес, бірақ қоймада жұмыс істейтін, сол жаңағы қойманың ішіндегі көкөністерге жауап беретін, әртүрлі жаңағыдай сондағы заттарға жауап беретін материалды жауапты адамдар. Материалдық үшеуде, үш адамның үшеуде материалды жауапты адамдар. Демек, бұл жерде біз қылмыстық кодекстің жаңағыдай 361-ші бабымен жауапқа тарта алмаймыз, өйткені мемлекеттік қызметшілер емес. 250-ші бапта лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдалану, деп те бабымен де жауапқа тарта алмаймыз, өйткені өкілеттігін теріс пайдалану қылмыстық кодекстің 250-ші бабында көрсетілгендей, ол үшін бұл жерде бұл үш адамның үшеуі де коммерциялық ұйымның басшылары, коммерциялық ұйымның басшылық қызметтерін атқаратын адамдар болуға тиісті еді. Бұл жерде жаңағыдай қызметшілер жауапты, материалды жауапты адамдар айтқан кезде, азаматтық қызметшілер. Демек, тек қана осы қылмыстық кодекстің 189-ші бабы 2-ші бөлігімен ғана жауапқа тартыламыз. Өйткені біріншіден бұл жерде сөз байласып, қызметшілер жаңағы өзінің қызмет бабын пайдаланып жасап тұр, иемденуді, өйткені 24 қорапты иемденіп тұр. Және де бұл жерде көріңіз, сөз байласып тұр, және де топ құрып тұр бұл адамдар. 2-ші бөлігі бойынша 3 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылу жазасы көрсетіледі бұл жерде. Ал енді тағы да бір сұрақ бар мына жерде. Бұл ұрлық әрекеті болады ма, я болмаса сеніп тапсырылған 189-ші бап бойынша сеніп тапсырылған мүлікті иемдену, талан-таражға салу, болмаса ысырап ету бола ма деп әрине. Егер де осы жаңағы бригадир де, сосын қойманың екі меңгерушісі де, бұл адамдар материалдық жауапты адамдар ресми түрде бұйрықпенен, өкімменен, болмаса келісімшартпен материалдық жауапты адамдар емес болып саналған жағдайда, өстіп 24 қорапты автомобильге тиеп алып бара жатқан болса, сол кезде онда бұл адамдардың әрекеті қылмыстық кодекстің 188-ші бап бойынша ұрлық болатын еді. Бөтен мүлікті жасырын ұрлау жерде жағдай. Ал енді материалдық жауапты адам, үш адамның үшеуі де ресми түрде материалдық жауапты адамдар болып саналғандықтан, бұл жерде әрине біз ұрлық емес, қылмыстық кодекстің 189-ші бабы бойынша сеніп тапсырылған мүлікті иемдену қылмысы бойынша саралаймыз. Құрметті білім алушылар, бүгінгі мінекей сабағымды аяқтаймын. Қорытындылап келгенде біз сабағымызда адалдық, парасаттылық, әділдік, кішіпейілдік, заңдылық қағидаттарын, құндылықтарды жағында айта отыра, әрине осы сыбайлас жемқорлықпен жасаған құқық бұзушылықтар, оның ішінде сыбайлас жемқорлықпен жасаған әкімшілік құқық бұзушылықтары, сыбайлас жемқорлықпен жасаған қылмыстық құқық бұзушылықтарды талдап айтып отыратын боламыз. Ондағы жаңағыдай мақсатымыз әрине көрдіңіз бе,
мінекей жаңағыдай қылмыстық әрекет жасайтын болса сыбайлас жемқорлықпен субъект, бұл жерде көрдіңіз бе деймін, егер де адалдығы, парасаттылығы, кішіпейілділігі болатын болса, ол адамға сенуге болатын болса, және де бұл жерде жаңағыдай толеранттылық дейміз ғой, жаңағыдай басқа адамның құқықтарын қорғау, құрметтеу деген секілді, төзімді болу деген секілді, адал болу деген секілді, осындай бір жаңа алдында сабағымызда айтқандай құндылықтарды бойына жетік сіңірген азамат ешқашан да жаңағы осындай қылмыстық әрекетке бармайды. Егер ол адал болса, парасатты болса, ол адам сенімді болатын болса, ол адам әрине ешқандай заңсыздыққа бармайды, заңдылық қағидатын сақтайды, әділдік қағидатын сақтайды, әдепті, кішіпейіл және де өзі жауапты адам болатын болса, заңға берілген жаңа тәртіптілік деп айтып кеттік біз бағана. Ондай азаматтар осындай сыбайлас жемқорлықпен жасаған сыбайлас жемқорлық қылмыстарын жасамайды, сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтарын жасамайды. Ол басқа да кез келген жаңағыдай әкімшілік болсын, өзге болсын, тәртіптік болсын, құқық бұзушылық әрекеттерге қадам жасамайды. Сондықтан да мінекей парасаттылықты, адалдықты, кішіпейілдікті, әдептілікті, сенімді болу құндылықтарын күшейту, жақсарту, жетілдіру үшін біз әрине сыбайлас жемқорлықпен жасаған қылмыстар туралы үнемі сабағымызда айтып отыратын боламыз. Бұл құндылықтармен байланыстырып. Құрметті білім алушылар, бүгінгі лекциямызды аяқтадым. Үйге тапсырма. Қылмыстық кодексте 3-ші бап бар. 3-ші бапта 29-ші тармақты қарап келу керек. Және де осы қылмыстық кодексте 189-ші бап бар. 189-ші бап, 250-ші бап, 361-ші бап. 189-ші бап, 250-ші бап, 361-ші бап. Осы баптарды қарап, оқып, танысып келіңіздер. Келесі сабағымызда, семинарымызда біз жаңағыдай осы баптармен де, жаңағы аталған баптармен де, қылмыстық кодекстің баптарымен талдап жұмыс істеп кететін боламыз сіздермен. Көп рахмет, сәттілік тілеймін.